Құрметті тыңдармандар, бүгін біз сіздермен еңбек нарығындағы сұраныс және ұсынысты қарастырамыз. Алдарыңыздағы суреттің сол жағында тауар нарығындағы сұраныс пен ұсыныс бейнеленген. Тауар нарығын қарастырғанда біз X өсінен тауар көлемін белгілейміз. Біздің мысалда тәтті нан нарығы quantity of cakes, ал Y өсінен тауар бағасын белгілейміз price. Ал оң жақта бізде еңбек нарығы бейнеленген. Еңбек нарығын қарастырғанда біз X өсінен жұмысшылар санын белгілейміз. Біздің мысалда наубайханашылар нарығы quantity of bakers, ал Y өсінен біз осы еңбектің бағасын, жалақыны белгілейміз. Ағылшын тілінде wage of bakers. Еңбек нарығындағы сұраныс теріс көлбеулі кемімелі болып табылады. Себебі жалақы деңгейінің төмендеуі, демек, еңбек бағасының төмендеуі осы еңбек күшіне деген фирмалар тарапынан сұранысты өсіреді. Quantity of bakers немесе жұмысшыларға деген фирма тарапынан сұраныс өседі, сондықтан еңбек нарығындағы сұраныс теріс көлбеулі болып табылады. Еңбек нарығындағы сұраныстың басты ерекшелігі осы еңбек нарығындағы жұмысшыларға деген сұраныс, осы жұмысшылардың көмегімен өндірілетін тауарға деген сұранысқа тәуелді болып келеді. Мысалы үшін, біздің мысалда тәтті нандар қарастырылған. Егер де тұтынушылар тарапынан тәтті нанға деген сұраныс өсетін болса, және тәтті нан өндірушілер өздерінің өндірістік ауқымын өсіретін болса, демек бұл фирмаға қосымша осы тәтті нандарды өндіретін наубайханашылар қажет. Демек, тәтті нанға сұраныстың өсуі осы тәтті нанды өндіретін наубайханашыларға, демек, еңбек нарығында сұранысты өсіреді. Келесі слайдта біз осы еңбек сұранысына әсер ететін факторларды қарастырамыз. Бірінші кезекте ол дайын өнім бағасы. Егер де тәтті нан бағасы өсетін болса, ол тәтті нан өндіретін фирманың қосымша жұмысқа жұмыскерлер алу мүмкіндігін өсіреді. Демек, жұмыс күшіне деген сұранысты өсіреді. Келесі фактор ол технологиялық өзгерістер. Егер де тәтті нан өндірушілер өзінің өндірістік процесін автоматтандыратын болса, олар наубайханашыларға деген сұранысты азайтуы мүмкін. Және келесі фактор ол басқа факторлардың ұсынысы. Егер де тәтті нан өндірісінде қолданылатын кейбір құрал жабдықтардың ұсынысы азаятын болса, демек, капитал ұсынысы азайған жағдайда, тәтті нан өндірушілер көбінесе тәтті нанды қол еңбегімен өндіру форматына өтетін болса, осы фирма тарапынан наубайханашыларға деген сұраныс өседі. Еңбектің ұсыныс қисық сызығы дәстүрлі оң көлбеулі ұсыныс қисық сызығы болып табылады. Біз X өсінен жұмысшылар санын белгілейміз, quantity of labor, ал Y өсінен біз еңбектің бағасы, жалақыны белгілейміз, wage. Егер де жалақы деңгейі өскен жағдайда, еңбек нарығындағы жұмыс істегісі келетіндер жұмысшылар саны да өседі, себебі жоғары жалақы жұмыскерлердің жұмыс істегісі келетін ынтасын арттырады. Сондықтан жалақының өсуі жұмыс күшін өсіреді, арасындағы оң тәуелділікті біз оң көлбеулі ұсыныс қисық сызығымен, supply қисығымен белгілейміз. Еңбек ұсынысына әсер ететін факторларды атап өтетін болсақ, ол бірінші кезекте талғамдағы өзгерістер. Егер де жұмыскерлер өздерінің талғамын өзгертіп, бірінші салада емес, басқа салада жұмыс істегісі келетін болса, бірінші саладағы еңбек ұсынысы азаяды, ал екінші саладағы еңбек ұсынысы өседі. Балама мүмкіндіктердегі өзгерістер. Мысалы үшін, Алматыда жұмыс істегеннен гөрі Нұр-Сұлтандағы компанияда жұмыс істеген әлдеқайда экономикалық жағынан тиімді болатын болса, Алматыдағы еңбек ұсынысы азаяды да, Нұр-Сұлтандағы еңбек ұсынысы өседі. Және де келесі фактор иммиграция. Басқа мемлекеттерден осы елге келушілер саны өскен жағдайда, осы елдегі еңбек ұсынысы артады. Енді біз сіздермен еңбек нарығындағы тепе-теңдік жағдайын қарастырып өтейік. Біз бір жазықтықта
еңбекке деген сұраныс қисық сызығын және еңбекке деген ұсыныс қисық сызығын бейнелейміз. Екеуінің қиылысу нүктесі тепе-теңдік эквилибриум нүктесі деп аталады. Осы қиылысу нүктесінен біз Y өсіне, жалақы өсіне жылжитын болсақ, біз еңбек нарығындағы тепе-теңдік жалақы деңгейін анықтай аламыз. Егер де біз қиылысу нүктесінен төмен X өсіне жылжитын болсақ, біз тепе-теңдік жұмыс күші нүктесін анықтай аламыз, немесе біз оны тепе-теңдік жұмыс бастылық нүктесі деп атаймыз. Бұл equilibrium employment нүктесінде жұмыс істегісі келетіндер саны мен жұмыс орны саны бір-біріне өзара тең болады, және нарықта, еңбек нарығында толық жұмыс бастылық орнайды. Демек, жұмысшылар саны мен жұмыс орындары саны өзара тең болады. Енді біз сіздермен осы тепе-теңдік жағдайдан ауытқу жағдайларын қарастырайық. Мысалы үшін, ұсыныстың өзгерісі. Егер де еңбек нарығында ұсыныс өсетін болса, ұсыныс қисық сызығы оң жаққа S1 позициясынан S2 позициясына жылжиды. Бұл жаңа тепе-теңдік нүктені береді. Осы екінші тепе-теңдік қиылысу нүктесінен біз Y өсіне жылжитын болсақ, тепе-теңдік жалақының төмендегенін, W1 деңгейінен W2 деңгейіне төмендегенін көреміз, және елдегі немесе осы еңбек нарығындағы жұмыс бастылықтың өскенін көреміз. Жұмыс бастылықтың бастапқы деңгейі L1 деңгейінде болатын болса, L2 деңгейінде жұмыс бастылық деңгейі әлдеқайда көбірек болады. Келесі кейсте сұраныстың өсуін қарастырайық. Айталық, бір қалада жаңа фабрика салынды, және осы қалада жұмыс күшіне деген сұраныс өсті. Сұраныс өскен жағдайда сұраныс қисық сызығы D1 позициясынан оң жаққа D2 позициясына жылжиды. Жаңа тепе-теңдік қиылысу нүктесі пайда болады. Осы тепе-теңдік нүктесінен біз оң жаққа жалақы өсіне жылжитын болсақ, біз еңбекке деген сұраныстың өсуі тепе-теңдік жалақыны W1 деңгейінен W2 деңгейіне көтеретінін көреміз, және де еңбекке сұраныстың өсуі осы қаладағы жұмыс бастылықты өсіреді. Жұмыс бастылық деңгейі L1 позициясынан L2 позициясына дейін өседі. Назарларыңызға рахмет.